Сондай-ақ Қазақстан Республикасының президентінің көмекшісі Тамара Дүйсенова Нұр Отан партиясының Атырау облысы бойынша филиалында кездесу өткізді. Шара барысында ол е-өтініш ақпараттық жүйесінің қызметі туралы кеңінен түсіндірді. Жиынға қатысып келген тілшіміз толықтырсын. Президенттің Қазақстан халқына жолдауында айтылған халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асыру мақсатында Атырау өңіріне түсіндіру тобы келді. Мақсат заңдағы бірқатар өзгерістерді талқылап, кеңінен насихаттау. Енді азаматтардың арыз өтініштерін қарауда үлкен өзгерістер болмақ. Бұдан былай азаматтардың мемлекеттік органдарға жүгіну жұмысы жеңілдей түспек. Әрі өтінімдерді бақылау ісі де оңтайландырылмақ. Азаматтың өтінішін мемлекеттік орган қызметкерлері қарайды. Дәл осы сәттен бастап жүйеде арнайы база ашылады. Онда өтінімнің қаралу сатысы мен мерзімі толық сақталады. Барлық азаматтардың өтініші енді бір ақпараттық жүйеде электронды өтініш деген жүйеде тіркелетін болады. Сонда мен президент әкімшілігінде отырып, мысалы Атырау қаласында мынадай өтініштер түсіпті. Ол жаңа мынадай мәселелер екен деп мен қадағалай аламын. Сіздер осында отырған Атыраудағы мемлекеттік қызметкерлер, сол осы нені арыз талап деген азаматтың өзі, Атырау қаласынан президент әкімшілігіне мынанша арыздар түсіпті. Олар мынандай сұрақтармен көтерілген екен деп, сіздер де осы жақтан көре алатын дәрежеге жетесіздер. Бір. Екіншіден, егер де Атырау қаласының әкімі мәселен бір мәселені қарап, ол мәселені заңды шешкен болатын болса, онда мен сол маған қайтадан сол арызды түсетін болса айтуым мүмкін. Құрметті азамат, сіздің арызыңызға мына Атырау қаласының әкімі заңды жауап берді. Сол жауаптан басқа жауап жоқ деп қайтарамын. Е болмаса мен айтамын, Атырау қаласының әкімі сіздің шешіміңізді дұрыс қабылдамапты. Заңсыз екен, сіздің заңды шешіміңіз мынау деп мен Атырау қаласының әкімшілігіне әрине өзімнің жаңағы тәртіптік шарамды жіберемін. Бұл бір сұмтан да біз қазір ең негізгі мәселе барлығымыз бірыңғай бір жүйеде отырамыз. Барлық арыз өтініштерге берілген жауаптар мені келіп тіркелген кім жауап берді оны? Соның барлығы бір жүйеде болатын болады. Арыз түскен мемлекеттік органға мониторинг пен бақылау жүргізіледі. Тұрғынның неге көңілі толмай жатқандығы тексеріледі. Мемлекеттік қызметкерлер жауабын 15 немесе 30 күн аралығында беруі шарт. Егер маман тіпті бір күнге кешіксе, әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Мұны білген мемлекеттік қызметкер шағымның жауабын тез арада беруге тырысады. Уақытты созып жүре алмайды. Жаңа кодексте бұл туралы толығырақ жазылған. Қорытындылап айтқанымызда мемлекеттік органдардың жауапкершілігі асады, азаматтардың құқығы кеңейеді, ал сот екі жақтың жауапкершілігін бірдей қарайтын. Егер де мемлекеттік орган дұрыс жауап беретін болса дұрыс деп, бұрыс жауап беретін болса бұрыс деп көрсететін, жауапкершілікке тартатын. Азаматтың өзінің де егер де берген талабы дәйекті заңды болатын болса, заңды деп көрсетіп, заңсыз болатын болса, оның да жауапкершілігін көрсететін осындай соттар ашылатын болады. Негізгі мәселе мына басқару жүйесіндегі үлкен, тереңдетілген, масштабты түрдегі өзгерістер осы кодекстің аясында болады. Айта кетейік, е-өтініш ақпараттық жүйесін түсіндіру жұмыстары аудандарда да өткізілмек. Нұрсұлтан Жексенбай, Айбек Ғалымов, Атырау телеарнасы.